Қайырлы күн, достар! Сендермен бірге Аш Қазақ. Қалдарың қалай? Бүгін біз жаңа тақырыппен бөлісеміз. Мен өз қалам жайлы айтып беремін. Сен қайда тұрасың? Қалада тұрасың ба немесе ауылда тұрасың ба? Мүмкін, сен ауданда тұрасың. Мен Астана қаласында тұрамын. Астана – Қазақстан Республикасының астанасы. Мен бас қалада тұрамын. Астана – үлкен қала. Бұл қалада тұрғындар да көп. Үлкен тұрғын үйлер, демалатын орындар және өте көп дүкендер бар. Мен өз қаламды жақсы көремін. Астанаға жиі туристер келеді. Бізде демалыс, ойын сауық орындар көп. Қаланың өз көрікті жерлері бар: Бәйтерек, Ботаника бағы, Экспо және тағы да басқалары. Бірақ демалыс уақытында мен ауылға барамын. Қала мен ауыл әртүрлі болады. Ауыл қаладан тыныш, таза ауа және табиғи тағамға тойып келемін. Ал сен ауылда демаласың ба? Өзің тұратын мекен жайлы бөліс. Саған біздің подкаст ұнайды ма? Ұнаса, «Ұнады» батырмасын басып, бізге тіркел. Тыңдағандарың үшін рахмет. Сау болыңдар!